Қостанай облысында коронавирус жұқтырғандарға арналған төсек орындардың 40%-дан астамы толды. Осыған орай карантиндік шаралар күшейтілді. Қоғамдық тамақтану орындарының жұмыс уақыты қысқартылды. Қызыл аймаққа енген Тобыл өңіріндегі ахуалды толығырақ әріптесім Гүлнұр Мұратқызы баяндауға әзір. Гүлнұр, сөз кезегі өзіңізде. Гүлнұр. Қайырлы күн, Әнуар. Қостанай облысында қаңтар айының 2-ші 10 күндігінде эпидахуал күрт нашарлады. Соңғы аптада тәулігіне COVID індетін жұқтырудың 100-ден астам дерегі тіркелуде. Індет өршіген сайын стационарлық емге сүйенушілердің саны да артты. Облыста 1096 төсек орын жабдықталған. Бүгінде соның жартысына жуығында ем алушылар жатыр. Ал созылмалы аурулардың асқынатын тұсы, яғни көктемде эпидахуалдың бұдан да ушыға түсері анық. Санитарлық дәрігерлер мұның бәрін карантиндік шектеулердің сақталмауынан көреді. Желтоқсан айлары мен жаңа жылдық мерекелерден соң коронавируске шалдыққандар саны аймақта күрт артты. Қараша айында тәулігіне 80-нен тіркелсе, қаңтарда 177-ге бірақ өсті. Яғни індет жұқтырушылардың саны 2,6 есеге артты. Өңірде карантиндік шаралар күшейтілді, мониторинг топтар тексеруді үдете түсті. Қаңтар айында санитарлық талаптарды сақтамаған 7 адамға 2 миллион теңге айыппұл салынған. Ал соңғы 3 айда кәсіпкерлерге кесілген айыппұл сомасы 15 миллион теңгеден асты. Өңір қызыл аймаққа енгеннен кейін бас санитар дәрігер қоғамдық тамақтандыру орындарының жұмыс уақытын түнгі 11-ден сағат кешкі 8-ге дейін қысқартып тастады. Өйткені 8-ден соң мейрамхана мен дәмханаға келушілер көбейеді, ауру жұқтыру қаупі артады. Алайда шенеуніктермен кәсіпкерлер келіспейді. Біз мұнда әбден тығырыққа тірелген соң көмек сұрап келді. Бизнес ашуға алған кредитімді төлеу үшін осы айда соңғы тиындарымды санап бердім. Мұның сыртында коммуналдық компаниялар жұмысшыларға еңбекақы төлеу керекпін. 99 айында берген мүмкіндіктен кейін ісіміз алға басып еді. Қонақтар сағат 7-ден кейін келе бастайды. Ал енді бұл уақытта есікті жабуға тура келеді. Іскер топ өкілдері табысы тұралаған бизнеске мемлекет тарапынан көмек көрсетілуі тиіс деп санайды. Коммуналдық төлем ақыларын өтеуге, кредиттерін жабуға жәрдемдессе бәріне көніп отырар едік дейді. Бірақ жергілікті биліктің олардың бұл өтінішін орындауға құзыреті жетпейді. Сондықтан шағымданушылар үкіметке хат жолдамақша. Әнуар, біздегі жағдай осындай. Рахмет, Гүлнұр.